Бүгінгі өркениет өлшемі ғылым мен білімнің даму көрсеткішіне байланысты. Қазір елімізде өркениет көшінен қалмай, білім мен ғылым саласын дамытуға баса назар аударылып отыр. Мемлекет басшысының қолдауымен ғылым саласында соңғы жылдары бірқатар өзгеріс орын алды. Атап айтсақ, ғалымдардың жалақысы, жас ғалымдарды қолдау шаралары көбейді. Сондай-ақ, отандық ғылым саласын дамытуға бөлінетін қаражат көлемі де артты. Жастар оқуға, жаңа ғылым білімді игеруге, жаңа машықтар алуға, білім мен технологияны күнделікті өмірде шебер де тиімді пайдалануға тиіс. Бұл үшін қазірде қаламыздағы жоғары және орта буын оқу орындарында барлық мүмкіндіктер жасалып, қажетті құралдармен қамтамасыз етілуде. Қазақстанда өзгеріс болуы қажет, ал ол үшін қандай да болмасын сала ғылыми негізде жүргінде. Вот сонда тамаша болады. Біз енді өміріміз тек қана ғылым, білім тәжірибе деп өттік, о кезде қанша айтқанмен де бір-бірімен байланыс өте күшті болатын. Қазір осы ажырап кетті кішкене. Вот. Енді қазіргі мемлекет басшысының ниеті де өзгерді ме деп өзім түсінем солай. Өйткені ол кісі қазір бұрынғы алынып тасталған істерді қазір жаңғыртып жатыр жаңадан. Айталық, мынау ғылым академиясы болатын Қазақстан. Ол қоғамдық негізге ауыстырып қалған. Енді расында да қоғамдық негізде ол қандай жұмыс істейді? Ғылым ол өте қаржыны көп қажет ететін және бүгін нәтиже қолма-қол бере алмайды. Қолма-қол. Тіпті кейбір теріс нәтижелердің өзі оңға баулуы мүмкін. Сондықтан ол аруақта сатылап-сатылап барып, содан кейін соңында жетіледі. Енді мен аруақта айтам, мынау біздің шығыс Қазақстанда бұрынғы қазіргі мына Абай облысында мына байыз қой тұқымы бұл ерекше болу керек. Вот оған міне көңіл аударылу керек. Себебі неге? Бұл қой тұқымы 43 жыл бойы ғалымдар мен жаңағы мамандар, ауыл шаруашылық мамандары бірігіп осында жетістікке жетті. Ал осы күні оның жеткен жетістігін қайта сақтаудың орнына кішкене төмендетіп алдық. Қазір міне мен енді екі жылдай болып қалды шаруашылыққа барғанымда 65 жыл ішінде. Ол дегеніңіз көрсеткіш, ол ана ғылымның барлық нәтижелері жоққа шықты деген сөз. Бұл қой, оның ерекшелігі бұл ақ жүнді. Көрдіңіз бе? Ол ақ жақсы ғой. Қандай түс керек болатын болса өндіріске, соны сол пайдалануына болады. Көрдіңіз бе? Сол сияқты көптеген нәрселер, вот, мына ғылыми негізде адамның денсаулығы айталық, өте қажет. Оны да біз таңертең кешке дейін қалағанымызды айталық жеп жүре береміз. Ол мүмкін дұрыс емес. Ол сондықтан мына ертеде болды. Мен енді өзім осы күнге дейін соның берген ақыл кеңестерін пайдаланып күнделікті қай мезгілде қандай тамақ, сосын қанша мезгілде ол ауысып отыру керек, соның қанда көңіл аударамын. Онсыз болмайды. Вот сондықтан ғылыми негізде әр саланы жүргізіп, сол бағытта одан әрі қарай жұмылдыра білсек, бізде сөз жоқ, елімізде, жерімізде бәрі гүлденеді, көркейеді. Айта кетейік, 12 сәуір Қазақстандағы ғылым қызметкерлерінің күні. Күнтізбедегі бұл дата кездейсоқ таңдалмаған белгілі. 12 сәуір ғылым академиясының тұңғыш президенті, көрнекті ғалым-геолог Қаныш Сәтбаевтың дүниеге келген күні. Қазақтан шыққан тұңғыш академиктің ғылым саласында жолын қуған ізбасарлары аз емес. Биылғы жыл атаулы даталарға толы жыл. Ұлы ғұлама, ойшыл, ақын Шәкәрім Құдайбердіұлының 165 жылдығына орай және Қазақстандағы ғылым қызметкерлерінің күні аясында қаламыздағы Шәкәрім атындағы университетте ғылым апталығы ұйымдастырылды. Студенттерді білім, ғылымға ынталандыруға бағытталған ауқымды шара сәуірдің 10-ы мен 14-ті күндері аралығында өткізілді. Ғылым апталығы 60-ға жуық іс-шараны қамтыды. Құрметті әріптестер,
Kadırlı konaklar, jene bugünkü ğılım aptalığına jinalgan profesörlük oktuşuluk kuram, studentler, bugün müne Şakarım Şağırağında gün ğılım aptalığı özünün şımıldığını aşıp jatır. Barlıktarınız jana gana gün körmeni tamaşılap jatırsızdır. Menin aldımen aytkım keledi, Şakarım Üniversitesi'nde Семей өңірінде, Семей қаласында біз ғылымнан кенде емес екенімізді бүгін көрсетіп отырмыз. Оған тек қана сіздер ғана емес. Бүгінгі күні міне олар істің басына жақсы келер қасына деп Рочестер университетінен арнайы делегация келіп отыр. Бұл кісілердің негізгі мақсаты осы Шәкәрім университетінің базасында Американың ең мықты университеттерінің бірінің базасын филиалын ашу. Сол бойынша жаңа ғана біз әкімдікте болдық. Осы үш шақты келісім бойынша жақын арада осы жерде үлкен филиал ашылып, біздің жаңағы балаларымыздың барлығы осы филиалда оқып жатса, анау мұхиты асып баруға кейбірінің жағдайы келмей жатады. Сол себепті де және ғылым және жоғарғы білім министрі Саясат Нұрбекұлының негізгі бастамаларын осы Шәкәрім университеті арғарай қолдап, осы мәселені бүгешке шешуге біз барлық күш-жігерімізді саламыз. Жаңа біз қуанып отырмыз. Осы біздің балаларымыз, әсіресе мына мектептің оқушыларына қазақ тілінде, орыс тілінде, ағылшын тілінде қай салаға салсаң да солардың барлығын өзінің ғылыми жетістіктерін сол тілде емін-еркін жеткізіп тұрғанына біз сүйсінеміз. Атап өтерлігі, бұл жұмыстар мемлекет басшысының Семей қаласының жоғары оқу орындарында батыстың үздік университеттерінің филиалын ашу жөнінде берген тапсырмасы негізінде атқарылады. Яғни Семей қаласының Шәкәрім атындағы университетінің базасында болашақта ашылатын Америкалық университетінің филиалында студенттерді ауыл шаруашылығы, биотехнология, ақпараттық-коммуникациялық технологиялар, инженерия, инженерлік іс және педагогикалық мамандықтар бойынша даярлау көзделіп отыр. Өңірімізге қажетті мамандарды мұнда озық технологияларды пайдалана отырып оқыту жоспарланған. Биылғы ерекшелігі жаңағы мектеппен тығыз байланысты. Сол оқушылары ғылыми жұмысқа араласып, қазір өз нәтижелерін көрсетіп, студенттердің жұмысын көріп, содан жалпы ғалымдар соған баға беріп жатыр. Енді екінші бір жаңалық бұйырса, сол Американың белді бір оқу орнының филиалы ашылмақ болып жатыр Шәкәрім университетінде. Ол да жақсы мемлекет аралықты қарым-қатынасты көрсетеді. Жаңа ғылымның тағы да өзі де қажеттігі осы жерде байқалды. Ол да ұсыныстардың әсіресе мемлекет басшысының өзінің алға қойған мақсаттарын халыққа айтқан жолдауындағы істерді жаңағы шешіп жатқанын көрсетеді. Сондықтан енді келешегіміз жақсы болатынына кәміл сенеміз. Себебі өйткені қазір жастарымыз әсіресе өте сауатты, бөлімді. Енді оларға дұрыс бағытты беріп, біз жетекке жақсы алып жүрсек, сонда ісіміз орындалады деп ойлаймын. Шараға Нью-Йорк штатының Рочестер университетінің өкілдерімен қатар Қазақ онкология және радиология ғылыми зерттеу институтының Плазма Сайенс ғылыми өндірістік фирмасының өкілдері қатысты. Бәрімізге белгілі ғылым біздің цивилизациямыздың ажырамас бөлігі болып табылады. Және ғылым бізге денсаулық сақтау, байланыс, транспорт, ауыл шаруашылық сияқты көптеген салаларда біршама жетістіктерге жетуге мүмкіндік берді. Ғылым жетістіктері біздің өмірімізді күннен күнге жеңілдетіп жақсартуда. Бүгінгі ұйымдастырылып жатқан шара бұл ғалымның тылсым құпиясын ашудағы және адамзаттың өмірін жақсартудағы ерен еңбегін атап өтудің мүмкіндігі. Яғни бұл күн ғылыми зерттеудің құндылығын бағалауға бағытталған айтулы шара. Осы ретте жаратылыстану және техникалық ғылымдардың болашақ ғалымдар мен инженерлер дайындаудағы алатын орны ерекше екенін, сонымен қатар ғылыми инфраструктура мен ғылыми ынтымақтастықтың маңыздылығын атап өткім келеді. Атап айтқанда, университет ғылымы мен академиялық ғылымды интеграциялау бағытындағы біздің мекеме ғылым Плазма Сайенс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жасап жатқан кейбір жұмыстарына тоқталып өтсем. Бұл
былтыр 2022 жылы Шәкәрім атындағы университет пен біздің мекеменің арасындағы ынтымақтастық аясында университет базасында материалдардың бетін модификациялау ғылыми зерттеу орталығы ашылды. Қазіргі таңда бұл орталықта жалпы сомасы 300 миллионға жуық 4 жоба жүзеге асуда. Сонымен қатар бұл ғылыми орталықтың жұмысы машина жасау, физика, химия және математика саласындағы жас ғалымдардың басын біріктіріп, олардың потенциалын ашуға мүмкіндік берді. Қазіргі таңда осы орталықтың ғалымдары мен біздің мекеме Plasma Science ғылыми орталығының ғалымдары бірлесе жаңа жобалар дайындауда. Жалпы айтқанда, университеттің ғылыми әлеуетін көтеруде университет іргесіндегі ғылыми орталықтардың алатын орны ерекше. Сондай-ақ Финляндия университетінің доценті Владимир Асеев шараға қатысушыларды ғылым апталығының ашылуымен құттықтады. Шәкәрім атындағы университет қызметкерлерін ғылым күнімен шын жүректен құттықтаймын. Баршаңызға кәсіби қызметтеріңізде ғылымда және оқытуда үлкен табыс тілеймін. Сондай-ақ мына қиын заманда мықты денсаулық, ашық аспан және бейбітшілік тілеймін. Ғылым апталығының мақсаты білім алушылардың танымдық қызметін жандандыру және олардың ой-өрісін кеңейту. Апталық аясында республикалық, облыстық деңгейде кабинеттер, студиялар, эксперименттік алаңдар, сондай-ақ мұражайлар ашу жоспарланған. Қазақстандық ғалымдар үшін ғылым күні 2012 жылдан бастап жаңағы белгіленген ғой, тойланып келеді. Яғни жалпы осы күнге сәйкес бізде Шәкәрім университетінде ғылым апталығы, үлкен ғылым апталығы өтіп жатыр. Басталуы осы 13 сәуірде басталды. Бұл жерде біздің университетте 50-ге жуық іс-шаралар атқарылуда. Осы орайда жаңағы сұрағыңызға тоқтала кететін болсам, студенттердің, жалпы білім алушылардың ғылымға деген құлшынысы, көзқарасы жылдан жылға артып келеді. Бір мысалы, ғылыми жоба деген сөздің өзі студенттерге жаңағы кішкене түсініксіздеу болатын. Қазіргі таңда ғылыми жобаларға қатысу, ғылыми мақалаларды жариялау, жаңағы тезистер дайындау, жалпы ғылыми үйірмелердің саны жылдан жылға университетте артып келеді. Біздің жаңағы университет жалпы көп салалы жоғары оқу орны болғандықтан бұл жерде гуманитарлық бағытта, инженерлік бағытта жаңағы білім алушылар әр түрлі үйірмелерге қатысып, өздерінің ғылымдарын жылдан жылға ғылым деңгейлері көтеріліп келеді. Қазіргі таңда мысалы оқимын, білемін, ғылыммен айналысамын деген жастарға үлкен мүмкіндіктер жасалып жатыр. Бізде ғылыми орталықтар бар, ғылыми үйірмелер бар, жаңа айтып кеткендей зертханалар бар. Зертханаларда жаңағы студенттерге, магистранттарға, докторанттарға ғылыммен айналысуға заманауи құрал жабдықтармен жабдықталған зертханаларда үлкен мүмкіндіктер бар. Сонымен қатар біздің университетте академиялық ұтқырлық мәселесі үлкен жолға қойылған. Бұл жаңағы алдыңғы қатарлы жоғары оқу орындары шетелдік. Сонда академиялық ұтқырлық бойынша білім алып, өзінің білімінде сонымен қатар ғылым деңгейін көтеруге де үлкен мүмкіндік бар. Осы орайда жаңағы тілдік курстар жұмыс істейді біздің университетте. Америкадан және Түркия елінен ерікті мұғалімдер келіп, осы тілдік курсты тегін өткізіп жатыр. Осы курсқа студенттердің, магистранттардың, докторанттардың, тіпті университеттегі жас ғалымдардың ішінен жаңа қызығушылық танытып жатқандардың саны өте көп. Қазақстан ғылымы да ой-пікірдің тууы ежелгі замандардан басталады. Орта ғасырда бай кітапханалар мен оқу орындары мен дүние жүзіне мәлім болды. Отырар қаласында кітапхана жазба кітапханалардың қоймасы болды. Бұл да бір үлкен ғылымға бастама болған орын. Отырарда ұлы ақын Әбу Насыр әл-Фараби дүниеге келді. Ол кісінің ұлан ғасыр ғылыми жазбалары қалды. Осы кезеңде басқа да көптеген ғалымдар шықты. Сол кезде ұлан ғалымның өткен бір үлкен сөзі бар. Сол әлі күнге дейін өзектілігін жойған жоқ.
O kısa ғылымы жоқ елдің болашағы жоқ деген. Осы айтқан ғылыми сөз әлі де өзінің өзектілігін жоғалта қойған жоқ. Одан бергі де қазақтың ғылым ағартушылары Шоқан Уәлиханов, Абай Құнанбаев, Ыбырай Алтынсарин ғылыми ой қалыптасуының бастамасын салды. Ғылым апталығы барысында меймандар үшін студенттер арнайы көрме ұйымдастырып, өз жобаларымен үздік жетістіктерін көрсетті. Көрмеде іштен жанатын қозғалтқыштардың үлгілері, жас геологтар мен ветеринарлардың жұмысы, бұрынғы Семей ядролық полигонының аумағын тазарту жобасы және өзге де жобалар ұсынылды.